Ташкент қаласынан келген Ташкенттегі Акбар спорт клубының мүшесі. Міне бірден салған жерден Жасур Анарбаев шабуылға көш дегенмен Ербол қарсыласының басын ұстап алды. Жібермеу керек, дәл осы позицияда ең қолайлы жағдай осы деп айтуымызға толық негіз бар. Қарсыластың басы қолда құлппен қамап қойғандай мықтап ұстау керек, қазір жібермеу керек. Жіберсе жағдай қиындай түсетіні анық, өйткені Жасур толығымен біздің отандасымыздың үстіне шығып алғанын да көріп тұрсыздар. Осы жағдайда қазір мойнынан қысудан басқа еш әрекет жоқ, мойнын жіберді. Енді қарсыласты көтеріліп кетуіне мүмкіндік бермеу керек. Міне қараңыздар, өзбекстандық спортшы мүмкіндігінше қарсыластың осы бір ұстап тұрған әдісінен шығып кетуге де тырысып жатқанын байқап отырсыздар. Осыдан шықса тағы да біз жекпе-жектің уақытынан ерте бітуіне куә болып қалатын шығар. Өйткені Жасур ыңғайлы позицияда болады, яғни қарсыластың үстіне шығып алады және соқпақтап тоқпақтап соққыны да жасай беруге болады. Unified-тан спорт шебері екенін айта кетейік. Өзбекстанның үш дүркін чемпионы. Қарсыласқа ешқандай әдіс жасатпау керек қой, мүмкіндігінше Ербол сондықтан да әдіс жасауға мүмкіндік берсе, беріп жатса, сылбырлық үшін төреші бұл екі спортшыны да қазір аяғынан тік тұрғызып жекпе-жекті ары қарай жалғастырғызатын еді. Дегенмен әлі де болса бұл жерде Ербол ештеңе істей алар емес. Міне тағы да мойнын қысып көрген еді, ал қазір аяғына жекпе-жек тоқтатып екі спортшы енді кездесуді аяқтан тік тұрып ары қарай жалғастырады. Міне қазір Ерболдың тағы да қарсыластың басын ұстаған сәтті көріп отырмыз. Буындыру әдісі де жасалуы әбден мүмкін мұндай позицияда. Тағы да сол Жасур біздің отандасымыздың үстіне шығып алды. Қолын алса қалай болады екен? Қазір үш бұрышқа тартса, бірақ мүмкін емес. Жасур бүйірден бастан алма кезек соққы жасап жатыр. Мойнына да көшті қазір. Қиын жағдайда, қиын жағдайда Ербол, өйткені Жасур мойнын қазір алып алған Ахметовтың. Бұл жағдайда қолын шығару қиындау болып тұр. Тағы да төреші жекпе-жекке араласып отыр. Аяқтан тік тұрып жекпе-жекті ары қарай жалғастыру керек. Біраз күшін де алып тастады Ерболдың өзбекстандық спортшы. Соққы жасау кезінде де шамалы ширағырақ болды. Міне қазір хук соққысы Жасур Анарбаевтың біздің Ерболға тиіп кетті. Есен кіретті деп айта алмаймыз, бірақ жойқын соққы. Текдаун тамаша Жасурдың тарапынан орындалған. Жаста болса мықты спортшы екені көрініп тұр Жасур Анарбаевтың. Соңғы секундтар бірінші раундтың.
және бірінші раунд аяқталды. Бұдан бөлек Арман Оспанов та бар. Грант Денис жеңімпазы Ермек Құлауов та осы сыр өңіріне келіп осы бәсекелерді тамашалап отыр. Міне жақсы бір лоу кик Жасур тарапынан жасалған. Тағы да бір екі сериялы соқ. Одан кейін бірден аяққа көшті. Және тағы да тек даун бұл жүрде. Іштен бүйірден өте жылдам ширақ қимылдайтын спортшы екенін көріп тұрсыздар. Бірден лап етіп жарылады да қарсыласқа бірден сериялы соққыларын дарытады. Міне мойнын ұстады Ерболдың. Және таза жеңіс қадірменді көрермендер. Екінші раундтың басында Өзбекстаннан келген спортшы Жасур Смерч Анарбаев. Дәл осы бір рәсімді жақсы білетін шығарсыздар деген ойдамыз. Алаш Брайт командасының танымал спортшыларының бірі болған бір кездер осы Алаш Брайт командасы арқылы көтерілген Қуат Хамитов өзінің қарсыластарының барлығын, әрине жеңген қарсыластарының барлығын осылай жерлейтін бір дәстүрі бар еді. Бар еді. Қазір сол дәстүрді Жасур Анарбаев қолданған сәтті де көріп отырмыз. Әрине бір әдемі шықты деп айта алмаймыз. Әдемі дүние деп те